Сұлтанмахмұт Торайғыров. «Адасқан өмір». Мен тоқтадым. Адамда өмір бар ма қуанатын, жазғы шөп күз түскенше қуаратын, құрт түсіп кейбіріне көк кезінде мезгілсіз гүл шаша алмай суалатын. Кейіне күн, кейіне сусын жетпей, жемісі тумай қояр туалатын. Өмірді ой жіберіп ойлау деген нәрсе ғой бал орнына уалатын. Жар сүю, жұрт мақтарлық атақ табу ақ күннің аз ермегі уанатын. Екеуінің бірі жоқ әлі менде, кәрілік келсе, шамам не қуалатын? Не қазам кеп қалармын ертең өліп, қартаймай жас өлгенді жүрмін көріп. Қолға түскен ләззатпен пайдаланып, аз өмірде жүрген жөн көңіл бөліп. Деп тұрмын аздан бері, мұнан былай басқа ой салса, көрермін тағы құдай. Туысында еріксіз жер құрттары жерге кірмей қоймайды жылай-жылай. Білемін, әлі күнге адам надан, көзі жетпес болуға ертең аман. Қартаймай жаңның көбі көрге кірер, надандық білінбей ме осы арадан? Аз өмірде көргені бейнет қайғы болған соң, түзелместей мінез жаман. Жан иесі жегелі бірін бірі өлмеу үшін аузын ашқан заман. Дүние өзен, ағысын кім тоқтатар? Ағып кете баратын мен бір салам. Дүниедегі бар қызық күштінікі екенін жасағандық айтты маған. Әділдік, ар, адамдық деген сөздер күшсіздерді алдауға қылған амал. Қуанбаймын дегенде өзім білмей, әйтеуір бір мақсатқа тамам барам. Анықталған кезінде қуанармын, кішіліктен көре алмай тұрса адам. Көрінгелі жаралдым өлмек үшін, көңілдің тілегінен бермек үшін. Айтпаймын құдай мені жаратты деп, ойыншық қып сынауға ермек үшін. Туыстағы көңілдің тілектерін жаралған жоқ шығармын жеңбек үшін. Туыстағы тілекті қаулыменен қуатым жоқ жеңем деп сенбек үшін. Егер бақ бергісі кеп маған аллам, мен болсам сопыларша соқыр нанған. Мешітте құлшылық қып өтер едім, түкірер ем ләззатқа беріп жалған. Түпкілікті шын бақыт табу үшін құранмен күңірентер ем мешіт ішін. Масатыдай құлпырған жас кезінде көрмей-ақ қояр едім жаздың түсін. Ақ ауыл айдын көлден көзді жұмып қиқылжытса, естімей бұлбұл құсын. Ақ ерке алтын сәуле келбеңдесе, міз бақпауға жетер ед және күшім. Сыры терең көк жүзі ай мен күнде болса да, қарамас ем қандай пішін. Тілден зікір, көңілден пікір түспей, өл десе, өлер едім тамақ ішпей. Ұжмақтап бұл дүниені еске алар ем, түнде көрініп қорқытқан жаман түстей қанымды жүз бұзатын жамандармен, кісетіне жеріген арамдармен. Күн үшін жебелеп дос болмас едім ішімнен атқым келген адамдармен. Өлер ем, жол бермесем қара күшке түзуді жұқпас үшін теріс іске. Дер едім, ол дүниеде орным даяр, кірсе де бүгін келіп істік ішке. Бейшараны шын досқа санар едім, ол үшін оқ астына барар едім. Бай жағы 100 000 болса, кедей жалғыз, қорықпай-ақ жалғыз жақта қалар едім. Жағым баққа ешкімді мақтамас ем, арымды таптатпас ем, таптамас ем. Айтар ем, мінділердің мінін бетке кек тұтар деп қипақтап сақтамас ем. Уәдеде тұрудан танбас едім, алтын берсе, бұрыл деп алмас едім. Өтірік алдау шағым болған жерге мойныма арқан салса, бармас едім. Не ұлық, не бай кісі сөгіп тұрса, естімеген кісі боп қалмас едім. Біреудің көзге қылған артықтығын білмегенсіп, ішімнен жанбас едім. Шындығын сезе тұра күншілікпен мін іздеп арсыздыққа салмас едім. Жақыным жұрттың бетін аударуға қара боран салса егер, нанбас едім. Жоқ, табуға бермеді үйтіп бақыт, мешітте бір құдайға жылап жатып. Сор бақты дәненені ескермейтін, тым болмаса баянсыз бала оқыт. Жеткізетін жолы деп оқу бақтың, соқыр наныш жоғалды, бәле таптым. Дүниені жасап оқып білген сайын жолы алыстап барады бақыт жақтың. Бұл жолмен жүре берсем өмір өтіп, сан соғып айтатыным құрғаппын, идеалист болғансып әуреленіп. Жар сүйген қызығынан жастық шақтың, жердегі торғай артық әуедегі тырнадан деген сөз рас қарттың. Аз өмірден әліңше пайдаланбай, көкке қарау іс екен ақымақтың. Жастықтың тілегенін ақыл жеңу болмайды, закон емес табиғаттың. Жастықтың сезімді ыстық жүрегімен, жаратылыста берілген тілегімен. Бұл күнгеше күрестім, не өндірдім, мен жығар ем жан жықса білегімен. Өмір аз, әлде болса күресуге, мақсат жоқ мақсат үшін сіресуге. Ажал кеп аз қызықтан құр қалдырар, көпті аз деп мен жүргенде тіресуде. Бейнеттенем, жасаймын ұрпақ үшін, деп қанағат қылуға жетпес күшім. Өзім көрге кеткен соң пайдасы не, ұжмақ қып жіберсе де жиһан ішін. Өз етігің тар болса, дүниенің кендігінен не пайда, білемісің? Мұндай бақсыз қыларын білген болсам, бар еді оқуменен не жұмысым? Өмірдің қызығында, бұзығында жасар ем тинақтайда болмай ісім. Кім алдын бұрын көрсе, бейшара сол деген сөз ып ырыс қой, айтшы кісім. Пайданы енді ойлаймын өз басыма, қоштасып идея деген жолдасыма. Енді мен қатын алам, байлық жиям, көп ойдың көңілім сенді болмасына. Қон алса жар сүюден жастығымда, сенді мен басқа бақыт қонбасына. Бұл күнге өмір сүру өмір жансыз, жар сүймей мүмкін емес тоң басыма. Қайткенмен кедей өмірі бұл қалыпта, жүз бұлқынса қол кел оң басына. Қалай егін егерсің бейнеттеніп, көзің жетіп тұрса егер ормасыңа. Гүл ұрығы жел ұшырып құмға түссе, шара жоқ кеуіп қурап солмасына. Ақ ниет, адал ойлар түкке тұрмай, барады ешкім оған мойнын бұрмай. Әділдік орнамасқа көзім жетті, дүниеден ет жейтұғын ауыз құрымай. Менде де өз шамамша бар ғой зейін, кімде зейін кем болса, соны жейін. Дүние алдау екен алдасуда, өз обалым өзіме қалсам кейін. Дүние жеу жегізу майдан екен, жең алсам жеймін демей мен не дейін. Әділдік болады деп тоса берсем, өзімді жеп қоятын оған дейін. Байып алып біреуді мен де жекпей, неге өгіз боп оларға жегілейін. Адам бұрын көреді өлмеуді артық, аз өмірде мұқтаждық көрмеуді артық. Сондықтан кім байлықты қолын алса, өмір соның қолында алды тартып. Неғұрлым залымдықтың күші басым, болып артық көп төксе көздің жасын. Соғұрлым сағындырып әділдікті, соғұрлым көбейтпей ме өш пен қасын. Әділ болып байқадым, не өндірдім, бұл басым залым болып бір байқасын.